Assalamu alaikum, ardaqtı aslağayın, köpşülük qavım, kürmette əlümet. Körküysün közügümüz, örüsümüz, bugün jetken köpşülük şelisiniz. Ağayın men tuusqan bawırlarım ostoydı kuanştı bölüsünüz dep. Tal besikten jer besikke deyinge kazaktın dəstürü, ədet qurpı, salt sanamızğa yenigen, yeñsesi biyik toğrı kuanştı toy bolğulıdır. Degenmen de bugünkü künümünen kudalıqta da aittık. Елге жаршы болған Шылғаубай атамыз неткен кезде әттеңай дебек нұрлы әжей немересін ұзатады дегенде шіркінай деген жүздермен жүздесіп атқан жағдай. Сондықтан да той жасағаныңды айтпа, сол тойға қалай жеткеніңді айт деп талай белес, талай өткелден өткен Пернебек ағамыз бен Ұлданай жеңгеміздің тойы құтты болсын ағайын. Қайырлы кеш құрметті қонақтар, қайырлы кеш Асқар таудай ағалар. Ақ жаулық таналар, сұлу жеңгелер, әсем қыздар, бүгінгі қуанышқа арнай атпасын бұрып келген, жақсы тілекті жиып келген игі жақсылар. 15 жаста қыз бала балалық шаққа тоймайды. 18-де қыз бала жастық шақты қимайды. Бой жеткенде қыз бала үй болуды сұрайды. Бүгін мәпелеп өсірген ерке қыз, сұлу қыз, қанаты қатайған қарлығаш өзінің елін серігін тапқан екен. Ал баршамызға жар салып, әдемі ақ дастархан жайып, осы күнді қуанышты кешті сіздерменен тойлап жатқан той иелеріне және той құтты болсын деп дуғыл шапала құрып қойыңыздар. Қош келдіңіздер ағайын. Мен енді мынау құрметті ханымдар мен мырзалар, әр әуелі айтқан әннің де шығатын сөздің де сәтін берсін деген еліміз ағайын. Сол себептен де жұмыр жерді жете айналсақ та жарға құлақ естіген халықтың біріміз ғой. Бүгінгі қазақтың салты, дәстүрі, әдет-ғұрпы менен Еркежан қарындасымыз елден бата алғалайын деген екен. Олай болса, орнымыздан тік тұрып, көңілімізді оқтырып, еліміздің сұлу да сымбатты, көрікті де көркем елдің ерке қызы Еркежан қарындасымызды Абайдың әуелеген әнімен қарсы аламыз ағайын. Олай болса орнымыздан тұрайық. Құрметпен орнымыздан тұрып қарсы алайық екен. Қыз келе жатыр ағайын. Көші көрікті болсын.